Неге кейбір адамдар армандауды ұмытып кетеді екен? Балалар, болашақта кім болғыларың келеді? Мен ғарышкер болам, ғарышқа ұшатын болам. Мен әнші болғым келеді. Ал кейбіреулердің арманы қайда? Сен адамдардың жоғалған армандарын көре аласың. Неге олар жоғалады? Өйткені адамдар сенуді тоқтатады. Футболдан болашақ жоқ. Басқа жол таңда. Бірақ мен футболды жақсы көрем. Арманыңнан бас тартпа. Егер сен сенсең, арман қайта тіріледі. Мен міндетті түрде футболшы болам. Менің арманым адамдарға армандауға көмектесу. Арман сенің жүрегіңде.